Несиемен сөйлестірем. Кез келген заказдарын қабылдаймын. О, қалай? Ағай, сәлеметсіз бе? Сәлем бердік, ағай. Сәлемет болайын, алайын. Иә, шаруаңды айта бер. Шаруам бар, ағай, мен асығып тұрмын өзім. Ағай, осы мен анау бір қап семішке сатам ғой өзім былай. Ал? Сонда бір әйелдер айтып еді, о дүниемен сөйлесетін фирма бар деп осы жерде. Сол фирма осы бола ма? Рас, рас, айналайын, иә. О дүниемен сөйлесетін фирма. Иә, о дүниемен. Атаңмен бе, жоқ әжеңмен сөйлесесің бе? Жоқ, а, күйеуіммен. Күйеуіммен, ағай. Апырай, жап-жас болып. Күйеуіңнен не ерте айырылып қалмапсың? Арылдық. Неден болды, ағай? Құдай-ау, ағай, неден болушы еді? Ақыры қуарақ түбіне жетіп тынды ғой. Тірі кезінде араққа бір тойдым деп айтпаушы еді, бейшара арманда кетті ғой, ағай. Апырай, сонда қалай болды өзі? Қалай болушы еді? Ақыры самопалдан уланып тынды ғой, ағай. Самопалдан уланды, арақтап. Айтпақшы, күйеуіңнің аты кім? Күйеуімнің аты ба? Күйеуімнің аты деген анау әке шешесінің қойған аты Мақаш тұғын. Мақаш. Кейін ауылдың қойып кеткен аты Алқаш қой. Ағай, о дүниеге кеткелі 2 жыл болды. Соны сөйлесейін деп едім. Иә, қалай, срочный ма, простой ма? Ондайы бар ма еді не? Маған реті келсе срочный бере салыңыз. 10 минут жететін шығар, 10 минут. Жете ме? Жететін шығар. Мақұл, жарайды. Ағай, не болып жатыр? Связь бар ма екен, связь? Связь бар ма екен? Жұмақтағылар ондай адам түскен жоқ дейді. Ал тозақта постоянный свет жоқ, байланыс болмайды. Қабат деген ая, байғұсқа анау жұмақтан да орын табылмаған екен ғой, ағай. Тірі кезінде бейшара жақсы өмір сүрмеп еді. Анау тозақта бейнет көріп жүр ме екен бейшара? Жа, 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 кішкене сабыр ет, жылама, жылама, айналайын. Қазір. Оппымай, тозақ. Тозақта да ондай адам жоқ дейді. Мүмкін бұл қыл көпірден өте алмай жатқан шығар. Білем. Әрине, ағай. Әрине өте алмайды ол. Білем ғой мен. Тірі кезінде ол анау ағаш көпірден қол аяғы дірілдеп әрең өтуші еді. Қай жақта өтеді? Қыл көпірден. Жарайды. Өте алмайды ол, қалады сол жақта. Сабыр ет, сабыр ет, айналайын. Қазір, қазір. Ай, ана, қазір, қазір. О! О, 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 о. Қалай, ағай? Таптым, таптым. Таптыңыз ба? Ағай, ағай, күйеуімді көріп тұрсыз ба? Қайсы, қай? Қыл көпірден өте алмай жатыр екен. На. Әзірге көре қойғам жоқ. Ағай, сұраңызшы, сұраңызшы, қал жағдайы қалай екен? Бейшара өміріне риза ма екен ана жақта, сұраңызшы. Аха, аха. Халас! Жағдайыңыз қалай? Жағдайы қалай екен? Жағдай жақсы дейді. Жақсы деймін. Жабылып қыл көпірден өте алмай жатырмыз дейді. Иә. Мында өшіріп қалың болса керек. Иә. Иә. Қыл көпірдің бергі бетін біз ұстап тұрмыз дейді. Иә. Жаңадан қазақтар келген сайын жуамыз, рахат кайф дейді. Сөйлей ме? Кайф дей ме? Құдай-ай. Нағыз дейсіз сосын? Аха, аха. Айтпақшы, есіміңіз кім еді? Менің есімім бе? Иә. Менің есімім Мағрипа. Мағрипа? Иә. Жақсы, қазір, қазір, қазір. Қазір. О! О, көрдім, көрдім, көрдім күйеуіңізді. Аха. Құйғышбек деген досы бар ма еді? Құйғышбек? Иә. Болған. Кетті ғой ол да. Анау самопалдан уланып, осыдан 5-6 күн болды. Бейшара екеуі тірі кезінде бір-бірінен ажыраспаушы еді, ана жаққа барып тағы табысқан екен ғой бір-бірімен. Ай, ай, ай. Күйеуің айтады. Не дейді? Құйғышбекпен жаңа ғана кездесіп, жұқалап жуып жатырмыз дейді. Ауылдың жаңалығын содан естіп отырмын дейді. Дей ма? Дейді. Дұрыс, дұрыс. Мен біліп тұрмын, ағай. Ол сол тұрғанда бар ғой, сол тұрғанда ол сау емес ол. Сау емес ол. Ол анау Құйғышбек, Мүйғышбектердің бәрін айтқанша, ол анау жалғыз артында қалған анау жалғыз ұлын сұрамай ма, туған туыстарын сұрамай ма? Білем мен, ол осы тұрғанда ол сау емес. Жарайды, ағай, болды. Болды, өзіңіз байланысты. Ары қарай ақшам жетпейді менің. Солай ма? Қазір, қазір. Аха. 3 минут сөйлестіңіз, 100 доллар. А? 100 доллар? Өлә, жынсың ба? Е? Ей, жынсың ба? А? Ей, сен немене бағанадан бері сотовый, сотовый, пейджер деп? Связь жоқ десең, бірдеңе кете ме? Мен саған қай жақтан беремін 100 долларды? Ана бір қап семішкені ана милициядан қасып балалардың аузынан жырып сатқан семішкімді жынды ма мынау? Мен балаларға не апарамын? Ойпырмай, ойпырмай, нем бар еді мен оған звондап, а? Өліп қалды деп жүре бермеймін бе? Ой, ақымақ, ой, ақымақ, еркектің бәрі осы, бәрі осы. Жуық жүр дейді ана жақта. Мүйіз шықса мә, ал. Ту, нем бар еді мен, нем бар еді, мә? Нем бар еді? Нем бар? Ойбай ау! Қабат деген ая, өзіме де сол керек. Ай, осы әйелдердің көбісі ақымақ ей. Өліп жатқан еркекпен сөйлесіп несі бар ей? Бұлар бар ғой, өліп жатқан еркекке де маза бермейді, солардан дейді. Қарап тұрып 100 долларынан айырылды. Осылардың арқасында тамағын тауып отырмын. Қой, бүгінгі осында жетер. Ой, тайып тұрмаса болмайды.